Саламатсыздар ма? Біздің келесі дәрісіміздің тақырыбы электр энергиясы көзінің электр қозғаушы күші. Мына бірінші суретке көңіл аударатын болсақ, тізбектің А, Б және С, Д екі бөлігін алып және олар үшін токтар мен кернеулердің оң бағыттарын ескеріп теңдеулер құруға тырысайық. Иә, бұнда біз көріп тұрмыз. R1 резистор бар және E1 электр қозғаушы күшін көріп тұрмыз және E1 токты көріп тұрмыз. Берілетін кернеу адам бұға қарай бағыт көріп тұрмыз. СД-ны қарайтын болсақ, бұнда R2 кедергі тұр, резистор, яғни, және E2 электр қозғаушы күші көріп тұр. Сәйкесінше, теңдеулер құрып көретін болса, бұнда енді потенциал фи А төбес нүктесі бар, тең болады, фи Б төбес нүктесі бар, қосылған E1 төбес нүктесі бар, азайтылған E1 төбес нүктесі бар, R1. Ал фи саны жазатын болсақ, бұнда фи С төбес нүктесі бар тең болады, фи А, то есть фи Д төбес нүктесі бар, қосылған Е2 төбес нүктесі бар, минус Е2 төбес нүктесі бар, қосылған көбейтілген Р2. Ары қарай түрлендірейік, яғни фи А деп отырғанымыз неде төбес нүктесі бар, ол суреттен қарап отырсақ, ары қарай түрлендірейік осыны. Енді біз кернеу УАБ арқылы жазатын болсақ, УАБ деп отырғанымыз енді айырымы ғой, фи А минус фи Б, ол тең болады Е1 нүктесі бар азайтылған Е1 нүктесі бар Р1, яғни бұл екіншісін жазатын болсақ, УСД төбесін тұрса, ол сәйкесінше фи С төбесін тұрса азайтылған фи Д төбесін тұрса тең болады Е2 төбесін тұрса азайтылған Е2 төбесін тұрса бөлінген Р2. Осы соңғы теңдеуден тоқтарды бөліп алатын болсақ, онда мына өрнекті аламыз, иә, Е1 сәйкесінше Е1 азайтылған УАБ бөлінген R1. Е2 төбес нүктесі бар, ол сәйкесінше УСД азайтылған Е2 төбес нүктесі бар бөлінген R2-ге. Екі жағдайды біріктіріп, біз мына бірінші өрнекті жазуымызға болады. Яғни E төбес нүктесі бар, плюс-минус E, плюс-минус U бөлінген R. Бұл бірінші өрнек, электр қозғаушы көзі бар, тізбек бөлігі үшін оң жағының аналитикалық өрнегі. Яғни тізбек бөлігіндегі тоқ бөлік ұштарындағы кернеу мен электр қозғаушы күшінің алгебралық қосындысының тізбек кедергісіне қатынасы. Барлық электр тізбектері біз бұрыннан білеміз, Кирхофтың бірінші және екінші заңдарымен сәйкес өрнектеуге болады. Енді осы Кирхофтың бірінші заңын екі түрде өрнектеуге болатынын көрсетейік. Онда сұлбаның кез келген түйінінде тоғысатын тоқтардың арғы қосындысы нөлге тең болады, бұрыннан білетініміз, иә. Кез келген түйінге ағып кіретін тоқтардың қосындысы түйіннен ағып шығатын тоқтардың қосындысына тең болады. Түйін деп біз саны үштен кем емес сымдардың қиылу нүктесін айтатын едік. Төменде екінші суретке көңіл аударатын болсақ, бұл сұлбада түйінге ағып кіруші тоқтарды оң таңбалы деп, ал ағып шығушы тоқтарды тегіс таңбалы деп қарастырып, бірінші өрнекке сәйкес біз жазайық, жаңа айтқанымызға байланысты. Яғни мына суретке көңіл аударатын болсақ, біз мұнда тағы да көріп тұрғанымыздай R1 активті кедергі мен электр қозғаушы күші E1,
Олар параллель жалғанған екі электр қозғалғыш күші. Олар бір-біріне жүзбекте жалғанған, а олар арғарай әрбірге параллель жалғанған. Енді біз арада тоқ тығыздығын көрдік. Жоғарыдағы ережені пайдаланатын болсақ, яғни I1 азайтылған I2 қосылған G3 тең нөлге. Екінші жағдайда енді осы I2-нің теңдікін яғни шығарып жаза қоямыз. Сол кезде I1 қосылған G3 тең I2 жазуға болады. Бұл физикалық түрде Кирхофтың бірінші заңына сәйкес зарядтар қозғала отырып қандай да бір күйінде жинақталмайтынын байқаймыз. Кирхофтың екінші заңында екі түрде өрнектеуге болады, иә. Кез келген тұйық контурда кернеулер түсуінің алгебралық қозынысы сол контур бойындағы электр қозғаушы күшінің алгебралық қозынысына тең болады. Яғни қосынды ИК көбейтілген РК, қаде отқамыз бірден еңге дейінгі сандарды қабылдайды. Ол тең болады қосынды электр қозғалғыш күші К индексті, индекс К бірден М-ға дейінгі сандарды қабылдайды. Әрбір қосындыға кіретін қосылғыштар, олардың бағыттары контурды айналу бағытымен сәйкес келсе, қосындыға оң таңбамен, ал егер бағыттары сәйкес келмесе, онда теріс таңбамен кіреді. Кернеулердің алгебралық қосындысы келген тұйық контурдың бойында нөлге тең болады. Яғни У К, К деп отырған бірден еңге дейін сандарды қабылдайды, тең болады нөлге қосынды. Қосынды У К. Контур деп тізбектің элементтерден тұратын тұйық бөлігін айтатын едік. Енді Кирхоф заңдарын сұлбаның бұтақтарындағы тоқтардың мәнін табу үшін қолданайық. Сұлбаның барлық бұтақтарының саны бір дейтін болса, тоқ көздері орналасқан бұтақтар саны Б. Тоқ көз деп индикатор жазып қояйық, және түйіндер санын Y деп белгілейтін болса, әрбір бұтақта өз тоғаға деп, тоқ көзі бар бұтақтардағы тоқтар белгілі болғандықтан белгісіз тоқтар саны Б азайтылған Б тоқ болады. Теңдеулерді құру алдында мыналарды таңдап аламыз. Бұтақтардағы тоқтардың оң бағытын таңдап, оларды сұлбада белгілейміз. Және Кирхофтың екінші заңы бойынша теңдеулерді құру үшін контурларды айналу бағытын белгілейміз. Сызықта өз теңдеулерді алу үшін Кирхофтың бірінші заңы бойынша саны бірге кем түйіндер санына тең, теңдеулер құрады. Яғни бағана Y дейтін болсақ, түйіндер саны Y минус бір болады. Алдыңғы теңдеулерді қосындылағанда алынатын болғандықтан соңғы Y-ші тең үшін теңдеу құрмайды. Кирхофтың екінші заңы бойынша бірінші заңға сәйкес құрылған теңдеулер санынан кем тоқ өздері жоқ бұтақтар санына, яғни B минус B тең болатын теңдеулер құрады. Яғни бұл осы айтқандарымызды формула арқылы жазатын болсақ, B жақшаның ішінде B минус B тоқ, азайтылған жақшаның ішінде Y минус B, тең болады B азайтылған B тоқ минус Y плюс B. Енді бұл осы минусты жақшаны ашып жазғандарымыз. Кирхофтың екінші заңы бойынша теңдеулер құрғанда тоқ көзі орналасқан бұтақтан басқа бұтақтардың барлығы қамтылады. Себебі кері жағдайда теңдеулерде теңдеу шексіз үлкен құрамалар кіріп, олардың шешімін табу мүмкін болмай кетеді. Кирхофтың екінші заңы бойынша теңдеулер құрғанда әрбір жаңа контурда алдыңғы теңдеулер құрылған контурға кірмесіне ең болмағанда бір бұтақ болуына ұмтылады. Мұндай контурларды шартты түрде тәуелсіз контурлар деп атайды. Мұнда біздер контурлар көптік, және қарап отырсаңыздар, мына жерде бір контур бар, мына жерде екінші контур бар, мына жерде үшінші контур бар, және жалпы бәрін бірге қарастыратын болсақ, бұл уже бізде төртінші контур бар.
Yani bunday konturlarda şart türlü tevhidsiz konturlar deyip atayıp dedik ki, bu şart, mindet şart emes, bırak jetkilikti şart bolup tabılat. Sebebi biz konturda özimiz kalauınça taŋdaymız ya esep çıkaru barısında. Sondıktan bizden misal ретінде mana üçüncü сүрөтте бейнеленген электр үзбек үшін кеңгілер құрайды. Үзбек бұтақтарындағы токтардың бағытын еркін қабылдап, A, B және C түйіндері, A түйіні, B түйіні, C түйіндері үшін Кирхофтың бірінші заңы бойынша кеңгілер құрамыз. Яғни бұл жерде қандай токтар тұр? Бұл жерде I1 тұр, I2 тұр, және I3 тұр. Иә? Үшеуі мына жерде бірге. Кирхофтың заңы бойынша бұл үш ток мына жерде түйіндікті қосындылау, аргебалық қосындылау дейтін болады. Және мына жерден тағы да қарайтын болсақ, мына түйіндікте мына контур қарайтын болсақ, бұл жерде IBS тұр және I 5-ші барып, міне қарай кетеді. Міне суреттен қарап болсақ, I 1-мен жалғасып, әр жағы I 4-ке кетіп қалды. Иә? Сондықтан I 5-ші бұл тең болады. I 1-мен I 4-тің қосындысына тең, ал I 4 сәйкесінше I 2-мен I 6-ның қосындыларына тең. Яғни мына жерде A, D, R, B, A контурын қарастыратын болсақ, тап осы ара үшін біздер қазір электр қозғауыш күші тең болады. Бұл жерде электр қозғауыш күші E1 тұр деп барады, иә? Сәйкесінше осы контурға кіріп тұрғандар бізге R1 бар, R3 бар. Және мына жердегі ішкі кедергісі бар, иә? Сол жайында жаздық. Енді мына B, A, C, L, D, R, B мына контурды қарастыратын болса, бұл жерде енді электр қозғалыс күші екеу болады, иә? Екеу қатысып тұр мына контурда. E бірінші, E екінші тұр. Яғни бұның кедергілерін R01, R02 деп сәйкесінше жаздық. Сондықтан да біз E1 азайтылған E2 кейін болады R E1 мінде де сәйкесінше E1 тоқып қалып оның ішінде азайтылған R2 E2 бұлар бір біріне бағыттар қарамағасы болып қалсын алды минус болып кетті қосылған R0 бір E5 мынаумен бағыттас R0 сондықтан таңбасы сонымен бірдей болады қосылған R02 I6 ендіше келесі контурды қарастырайық. Бұл B, M, N, C, A, B контуры. Яғни мына контур. Біздер байқап отырсаңыздар, контурды қай әріптен бастаймыз, сол әріптен аяқтауымыз керек. Сондықтан контур тұйық қалады. Бұл жерде сәйкесінше, бұл жерде бұл контурды қарап отырсаңыздар, электр қозғалғыш күштерінің қатысып тұрған жоқ, тек бұл жерде кедергілер ғана бар. Сондықтан 0 тең болады, минус R1 I1 қосылған R2 2 бір-біріне қарама-қарсылықтан болады және R4 I4. Сөйтіп мынаны да теңдеуді құрып алдық. Келтірілген 6 теңдеуден, 6 теңдеу бар. Жоғарыда 3 теңдеу бар, төменде 3 теңдеу бар. 6 теңдеуден тұратын теңдеулер жүйесін шешу арқылы электр тізбегінің бұтақтарындағы токтарды анықтаймыз. Сөйтіп біздер потенциалдық диаграмма құра аламыз. Потенциалдық диаграмма деп потенциалдың тізбектің қандай да бір бөлігі бойында немесе тұйық контур бойында таралу графигін айтады, иә? Абсцисса өзіне қандай да бір жерден бастап контур бойында кедергілер, ал ордината осы бойына потенциалдары өлшеп салынады. Төменде мен оны сол суретті көрсетемін. Міне біздің айтып отырғанымыз. Ордината бойынша потенциал аяқтармен кедергілерде абсцисса бойымен. Енді
suretteki kurulularda o surette misal ritminde epsilon y2 birliğin olsun 64 volt r2 4 olsun r3 3 olsun және r4 1 10 2 15 amper 3 1 amper olsun şişik bu жерде контурдағы қосындық кедергілерді есептейміз. Яғни мына жерде 4 3 1 деп қосамыз бір-біріне, яғни 3 кедергі бар. 4 бар, 3 бар. Яғни бір бар. Оның қосындылар 8 он болды. Абсцисса және ордината өстер бойынша масштаб қабылдаймыз. Кез келген бір нүктенің потенциалы 0-ге дейін деп қабылдап, мысалы А нүктесінің потенциалы V(a) тең 0 деп қабылдайтын болсақ, бұл нүктеден диаграмма мына V суретінде көрсетеміз, осындай болады. Және оны бас нүктесіне орналастырамыз. Сонда B нүктесінің потенциалы φB тең болады. φA қосылған 2, 4 тең болады. φA минус 60. Тең болады минус 60 вольт. Міне. Жаңағы белгенді біз абсцисса ордината мен абсцисса бөлшегінен осыны белгілеп қойдық. Енді барып орны координаталарын қарай, x тең 4, x өсіне қарайтын болсақ, және y тең болады минус 60 міне. Енді сын нүктесінің потенциалы φc тең болады, φb қосылған е2. Дұрыс, сын нүктесі солай болып тұр. Ол тең болады, мәндерін қойсақ 4 вольтке. Оның координаталарын қарайық, x тең 4, y тең минус 60 болды сәйкесінше. Енді е нүктесінің потенциалын қарайық, φe тең болады, φc қосылған h, i, 4. Мәндерін қойдық, 3 вольтты тауып алдық. Сөйттік те, координаталарын жаздық, x тең 5, y тең 3 болады. 3 вольт болғандықтан. А нүктесінің потенциалы ол фиа, фие қосылған иш, эр, үш. Сәйкес жемәндерін қойсақ, 3 азайтылған 1 көбейтілген 3 болады, 0-ге тең болып қалады, иә? 0 вольт. Яғни а, б абсцисса түзуінің абсцисса өзіне еңкею бұрышының альфаға тангенсі. Еңкею бұрышы отырғанымыз міне. 2-ге пропорционал, ал C-түзуінің еңкею бұрышының альфа 2 бұрышы. Мына жерде өте кішкентай болып тұр. Мына жерде қалып тұрсаң, ол E-3-ке пропорционал, яғни тангенс альфа тең болады. E көбейтілген MR бөлінген MV. Мұндағы MR және MV. X және Y осьтері бойынша масштабтар. АБ-түзуінің абсцисса осіне еңкеуі бұрышының альфа 1 тангенсі E-2-ке пропорционал. Ал C-түзуінің еңкеуі бұрышының альфа 2 тангенс сәйкесінше Y3-ке пропорционал. Бұларды да жазатын болсақ, тангенс альфа тең болады. И МР бөлінген МФ. Мұндағы МР және МФ. X және Y осьтері бойынша масштабтар. Әрбір келесі нүктенің потенциалын алдыңғы нүкте потенциалы арқылы есептегенде, R кедергісі арқылы өту бағыты ток бағытымен сәйкес болса, онда ол нүктенің потенциалы минус таңбасымен, ал кері жағдайда плюс таңбасымен алынады. Яғни, мысал ретінде 4-ші суретті тізбек үшін қуаттар балансын құратын болса, онда E1, E1, минус E2, E2, тең болады R1, E1 квадрат, қосылған R2, E2 квадрат болады, қосылған 90 үшін R3 қосылған E4, бұлар E3 квадратын көрді. Айнымалы тоғы үшін энергияның сақталу заңына сәйкес, барлық берілген берілетін активтік қуаттардың қосындысы барлық генератордың тұратын активтік қуаттардың қосындысына тең. Яғни қосынды е қосынды ик квадрат бөлінген к қайда отқанымыз бірден энге дейінгі санды қабылдайды тең болады. Қосынды ек ик бөлінген косинус г генератор деп отқанымыз бұндағы к деп отқанымыз бірден инге дейінгі сандарды қабылдайды.